Маңғыстаулық қос құсбегі Батыс Қазақстан облысында өткен Жайық қыраны 2020 республикалық құсбегілер турнирінен жүлделі оралды. Еліміздің барлық өңірінен саятшылар қатысқан байқауда топ жарған ұстаз бен шәкірт туралы келесі бейне сюжетте. Ержан Сахарбай 7-ші сыныпта оқиды. Сабақтан бос кезінде ағаларына еріп, саятшылық құрып, үй жүгіртіп, құс салады. Қаршыға баптап, бірнеше байқауға қатысып та үлгерген. Мәселен, былтыр өткен халықаралық құсбегілер сайысында жүлделі 2-ші орын еленсе, бұл республикалық жарыста Маңғыстау атты қаршығасын бәйгеге қосып, 3-ші орын тұғырынан көрінді. Қазақстанда барлық қалалардан құсбегілер келді. Жарыс өте тартысты өтті. Менің алғашқы құсым қаршыға. Біздерге, деңгейімізге қаршалар жақсы болашақта бүркіт ұстағым келеді, бүркіт жоғым келеді. Қазіргі жарыстарда осы қаршығаммен орамдарға ілігіп жүрмін. Құсбегілікті ары қарай жалғастырғым келеді. Болашақта ертең өзімнің балаларыма, інілеріме құсбегілікті үйреткім келеді. Құсбегілікті дамытқым келеді. Ержанды жарыстарға апарып, құсбегіліктің қыр-сырын үйретіп жүрген ұстазы Айшуақ Тайман. Ол да шәкірті топ жарған байқауда алдыңғы қатардан көрінді. Ақбалық атты қыранымен 2 күнге созылған дүбірлі додада 3-ші орын еленді. Сайыстың 1-ші күні құстардың шеберлігі өзінің иесімен арақатынасы сыналды. Ал 2-ші күні қоянға салып, еркін аң аулау сайыстары өтті. 3 сайыста біз Маңғыстаудан 3 құс апардық, ителгін де, бүркітті де қаршығанды. Сол енді бүркітті өзіміз жүрдік, себебі оқушыларға кішкене қиындау болды. Маңғыстауымызда кенже дамыған, кезінде болмаған емес, кезінде болған ақсақалда, бірақ енді заманға сай ыдырап бәрде кеткесін, сосын артынан өршіп қалғанды, қайтадан жағып атқан, жандырып атқан неміз бар. Енді барған жерімізді жүлделі қайтып жүрік, енді бәрде Алланың бұйыртқаны, еңбектің нәтижесі шығар деп ойлаймыз. Өңірде бүркітшілер санаулы ғана. 15-ке жуық жасты құсбегілікке баулып жүрген Айшуақтың мақсаты жастар арасында ата кәсіпті кеңінен насихаттап, сақтап қалу. Жансая Оразбай, Амангелді Тұрахмет, жаңалықтар.